Ирак мен Левант ланкестік тобы кескілескен ұрыс жүріп жатқан Мосул қаласына 50 мыңға жуық тұрғынды күштеп алып келді. Содырлар оларды соғыс кезінде тірі қалқан ретінде пайдаланбақ. Бұл туралы жергілікті шенеунікке сілтеме жасаған Әлмада пресс агенттігі хабарлады. Жендеттер бейбіт тұрғындарды ауру сырқауына, соқыр мүгедегіне қарамастан жаппай ұстап, мылтықпен қорқытып, автобустар мен жүк көліктеріне тиеген. Естеріңізге сала кетейік, Мосулда азат ету операциясы 17 қазанда басталды. Үкімет әскеріне күрттердің пешмерга жасағымен Ақш бастаған халықаралық коалицияның әуе күштері көмектесіп жатыр.